Жуырда Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының иегері Күнсұлу Түрікпеннің «Мен сүйсем сүйемін» атты эстрадалық бағыттағы туындысы тыңдарманға жол тартқан болатын. Жастардың тағы талғамынан шыққан әсем әннің енді бейнебаяны жарық көріп, шығарманың шырайын ашты. Облыстық жастар ресурстық орталығында аталмыш бейнебаянның тұсаукесер таныстырылымы ұйымдастырылып, өрелі өнерпаз аға буынның ақ батасын алды. Жаңа туындының әуелі журналистерге таныстырылымы өтті. «Мен сүйсем сүйемін» әсемен тақырыбы айқындап тұрғандай, махаббат мазмұндағы лирикалық шығарма. Әуенін дарынды өнерпаз Күнсұлу Түрікпен өзі жазыпты. Ал сөзі жас ақын Мөлдір Айтбайдың жүрек тебіренісінен туған. Сырбойлық қос арудың шығармашылық одағынан шыққан дүниеге аралдық клипмейкер Нұрмұхаммед Демеуғазин одан әрі шырай берді. Бейнебаянның оқиға желісі ән мазмұнына сай түсірілген. Бірінші өлеңге мән бердік. Өлеңде мағынасы не? Барлық бағытта да мен сені сүйем деген сөз. Қиыншылық жағдайларда кейбір адамдар болып қалады. Тастап кететін, шыдамайтын. Осыны біз дәлелдегіміз келді. Адамдарға сезіндіріп, махаббаттың күшін осылай. Не бір нәрсе болса да махаббат жеңеді деген оймен біз осыны көрсеткіміз келді. Баспасөз мәслихаты бейнебаянның тұсаукесер таныстырылымына ұласты. Шараға Күнсұлудың өнердегі өмірдегі тілеулес жақындары жиналған. Сырдың жыршы қызы дәстүрлі өнерді дәріптеп көпшілікке танылды. Шынашақтай кезінен қазақтың қара домбырасын жанына серік етіп келеді. Ал эстрадалық бағытта ән шырқауы оның жаңа шақырын көрсетіп отыр. Лирикалық әуенге түсірілген бейнебаян тыңнан түрен салған жаңа қадам. Сондықтан сапаға айрықша мән берілгені байқалып тұр. Өнер негізі жан жақтылықты сүйеді. Өнер адамы жан жақты болу меніңше заңдылық деп ойлаймын. Оның үстіне жырау деген ұғымның өзі, яғни жан жақты синкретті ұғым дегенді білдіреді. Бүгінгі іс-шараның негізгі мақсаты да осы эстрадалық жанрдағы алғашқы қадамымызға халықтың батасын алу. Бірақ енді бұл деген сөз жыраулық өнерді сол күйі тастап, бірыңғай эстрадаға бет бұрып кету деген сөз емес. Жыршылық өнер арқылы бұл эстрадалық өнерді де қатар алып жандандырып жүру. Яғни жыраудың қолынан өнердің қай түрі болсын келетінін дәлелдеу. Шынайы махаббат кез келген кедергіні жеңеді. Туындыда айтылған негізгі ой осы. Осылайша жыршылық өнердің жалауын желбіреткен жан қай сүрлеуге салсаң да сүрінбей өтетінін көрсете білді. Жаңа бейнебаянды тамашалаған талғампаз көрермен оң бағасын беруде. Соңына қарай адам бір көзіне жас алып, артынан бір қуаныш ұялатып көңілге. Мына кейінгі ұрпаққа бұл тәрбие беретіндей бір бейнебаян екен деп мен бағамдадым. Күнсұлудың бір ерекшелігі кез келген шығарманы орындаған кезде оған бір жан бітіріп жібереді. Ол орындағанда ол керемет бір енді тыңдамасыңа қоймайтындай дүние болып шығады Күнсұлудың орындауында. Алғашқы қадамдарына да, кейінгі қадамдарына да мен өте қатты қуанам. Ізденгенінің, еңбектерінің арқасы деп ойлаймын және де осы жердегі ұстаз, осы жердегі жыраулардың, аға әпкелерінің еңбегі, жемісі, соны Күнсұлу ары қарай жалғастырып жатыр деп ойлаймын. Күнсұлу Түрікпен түрлі республикалық халықаралық байқауларда оза шапқан шын жүйрік. Басқасын былай қойғанда кіл үздіктер үзеңгі қағыстырған «Мен қазақпын» мегажобасында топ жаруы оның табиғи талантын айғақтаса керек. Былтыр дарын ресми мәртебеленіп, қастерлі өнерді құт көрген жұртшылықтың қуанышын еселеді. Енді міне шабытын ширықтырып, жаңа белестерді бағындыруға қадам басып отыр. Рухани кеште сиясы кеппеген тың туындыларды жанды дауыста орындап, жұртшылықтың ыстық ықыласына бөленді. Жас Әбділда, Рамазан Жүсіпбек, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.